Елімізде отбасылық зорлық-зомбылық жазасы күшейтіледі. Бұл көптен бері көпшіліктің көкейінде жүрген мәселе. Әріптесім Нұрболат Жаңабекұлы осы тақырыпқа қатысты заңгерлердің пікірін біліп көрмекші. Нұрболат, кеш жарық. Қайырлы кеш, Аида. Қасым-Жомарт Тоқаевта биылғы жолдауында отбасылық зорлық-зомбылық мәселесіне тоқталып отыр. Президент пікірінше, отбасында ойран салатындар жазаға тартылмаса, олар одан бетер басынып кетеді. Ал жапа шеккендер қорғаусыз қалады. Ізінше ішкі істер министрі Марат Ахметжанов та өз ұсынысын айтты. Сөйтіп, бұл қылмыс бойынша отбасы тұрмыстық қатынастар саласында тұрған адамға қатысты деген қосымша саралау енгізіледі деп мәлімдеді. Біз бұл тақырыпты заңгер Ғабит Өмірбековпен талқыламақпыз. Ғабит мырза, қош келдіңіз. Мархабат. Саламатсыздар ма? Министр отбасында қол көтеріп қорлық көрсететіндерді қамауға алу мерзімінің төменгі шегі 5 күн деп белгілеуді ұсынып отыр, ал қайталанса 20-25 тәулікке қамалатын болады. Сіздің ойыңызша бұның әсері қандай болады? Менің ойымша бұл өте дұрыс шешім. Шынымен де Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-ші бабына сәйкес отбасылық зорлық-зомбылық жасаған жаңағы дене жарақатын келтірген азаматтарға әкімшілік іс қозғалып, оларды тек қана ескерту немесе 2-3 күн қамаққа әкімшілік жауапкершілікке алады. Өйткені сол статьяның диспозициясына сәйкес ол жерде ескерту көзделген, немесе 15 күнге дейінгі қамақ көзделген. Меніңше ол дұрыс емес, ол өзінің жаңағы мемлекет тарапынан ешқандай жаңағы қиындық көрмеген түсінеді де, келесі жолы одан да ауыр дене жарақатын келтіріп, тіпті мерт қылуы да мүмкін. Сондықтан да қамақ мерзімін ұзартқан дұрыс деп ойлаймын. Ал егер осындай тұрмыстық зорлық-зомбылыққа баратын адамдарды мүмкін қоғамдық жұмыстарға салып жауапкершілігін арттыруға болатын шығар? Әрине, мен осы тақырыпта біздің елбасымызда жаңағы президент Қасым-Жомарт Кемелұлы көтерген болатын. Мен де бұл мәселені бұған дейін де талай айтып көтеріп жүрген мәркезде суде. Өйткені өзіңіз ойлап қараңыз, бізде Қазақстанда көп ерлі-зайыптыларды, мысалы айтқанда, депозитте квартирада тұрады, немесе кредиттері бар. Олар бір-бірімен жаңағы төгелесіп, зорлық-зомбылық жасаған уақытта ұрып-соққанда оларға айыппұл салып жатады жаңағы штраф. Айыппұлды төлеу үшін ол тағы да қалтасынан ақша мемлекетке төлейді, демек оның қалтасында орын болады. Одан да ол мемлекетке айыппұл төлемей, оны жаңағы неге қоғамдық жұмысқа жиі салу керек. Бұл практика шетелдерде өте қарқынды қолданылады. Жаңағы Америка Құрама Штаттарында, Европада оларды айыппұл салардың алдында көбінесе қоғамдық жұмысқа тартады жаңағы. Сондықтан да мен бұны өте қолдаймын, дұрыс деп есептеймін. Президентіміздің айтқан сөздері бәрі орынды. Және де менің ойымша шынымен де айыппұл салардың алдында ескерту ретінде қоғамдық жұмыстарға тартқан дұрыс деп есептеймін. Ғабит мырза, сұхбатыңызға рахмет.